Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздермен пиццериядағыдай пицца жасайтын боламыз. Бұл пепперони пиццасы. Көріп тұрғандарыңыздай, қамыры сондай жұп-жұмсақ және жұқа болған. Бұл видеода сонымен қатар идеальный қамырды қалай илейміз және де оригинальный соуспен, яғни кетчуп, майонезсіз қалай жасаймыз, соны үйренетін боламыз. Қамырын дайындау үшін 175 грамм жылы суымызға 1 шай қасық ашытқымызды 1 шай қасық қантымызды салып араластырып, бетін жауып 10-15 минутқа көтерілгенше қойып қоямыз. 15 минуттан соң біз напарамыз осылай көтерілуі керек. Енді жарты шай қасық тұзымызды салып араластырамыз. Осымен біз напарамыз дайын. Алдын ала електен өткізілген 350 грамм ұнымызға осы апарамызды құямыз. Және де 25-30 грамм сұйық майымызды құйып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Мен бұл жерде 2 пиццаға арнап илеп жатырмын қамырды. Қазір 2 пепперони пиццасын жасайтын боламын. Достар, сонымен қатар менің каналымда пиццалардың рецепттері бар. Ол жерде кәдімгі соуспен, яғни кетчуп майонезбен жасалатын пицца, екіншісі сырсыз, ірімшіксіз пицца болады. Бірақ бұл пицца, ол пиццалардан өте ерекше, өйткені ол пиццериядағыдай кәдімгі оригинал соуспен жасалып жатыр ғой, идеальный тесто. Міне біздің тестамыз осындай жұп-жұмсақ, нәзік болу керек. Енді бетін майлап жібереміз де, пакетке салып, бетін жауып, жылы жерге 30-40 минутқа көтерілуге қойып қоямыз. Енді соусын дайындаймыз, ол үшін 2 орташа қызанағымызды алып, видеодағыдай пышақтың көмегімен кесіп тіліп шығамыз, жан-жағын тек қабығын ғана тілеміз. Одан кейін ыдысымызға салып, үстіне қайнап тұрған ыстық су құйып, бетін жауып 10-15 минутқа қалдырамыз. Сол кезде қабығынан тез ажырайтын болады. Енді міне осылай қабығынан тазартып аламыз, үстіндегі түйінін де алуды ұмытпаймыз. Енді осы қызанақтарымызды блендердің көмегімен езіп аламыз, немесе блендер болмаса шанышқының көмегімен езіп алуға болады. Табамызға 2 қас қасық сұйық май құйып, сарымсақтың бір тішесін арнайы осындай теркадан өткізіп аламыз. Оттың астын бәсең отқа қойып, сарымсақты қорып аламыз, күйіп кетпеу керек. Енді біздің осы соусымызға ерекше, айрықша дәм беретін ол орегано дәмдеуші болып табылады. Бұл орегано дәмдеушін кез келген супермаркеттерден табаласыздар, дүкендерде де сатылады. Осы орегонодан жарты шай қасық салып, сарымсақпен бірге қуырып алатын боламыз. Көп қуырып жібермеңіздер, себебі орегано күйіп кететін болса, ол біздің соусымызға жаман дәм беріп тұратын болады. Сондықтан 2-3 секунд қуырсаңыздар жеткілікті. Одан кейін жаңа алдын ала езіп дайындап алған қызанақтарымызды құямыз. Оны да 2-3 секунд қуырып, үстіне 1 шай қасықты толтырып паприкамызды саламыз. Тағы да араластырамыз 2-3 секунд. Одан кейін жарты шай қасық тұзымызды қосып, тұзы ерігенше араластырамыз. Енді осымен міне біздің оригинал соусымыз дайын болды. Оттың астын өшіреміз. Енді осыны пиццамызға қолдана берсек болады. Міне менде қамыр тура 40 минут тұрды. Көріп тұрғандарыңыздай 2 есеге көтерілген, жақсы көтерілген. Енді осы қамырымызды теңдей 2 бөлікке бөліп алатын боламыз. Енді қамырымыздың бір бөлігін жайып алатын боламыз. Үстелге кішкене ұн сеуіп, қолымның көмегімен осылай формасын жасап аламын, жеңіл ғана баса отырып. Одан кейін оқтамен жайып алатын боламын. Менде 30 диаметрлі пиццаға арналған форма. Егер сіздерде пиццаға арналған форма болмаса, пергамент қағаздың үстіне қойып пісірсеңіздер де болады. Міне қамыр осылай жұпжұқа болу керек. Пісу барысында ол кішкене көтерілетін болады. Формамызға салып, жан жағын тегістеп алдық. Енді 2 шай қасық жаңағы қызанақтан дайындалған оригинал соусымызды салып, барлық бетіне жеткізіп жағып шығамыз. Одан кейін жұқтарымызды орналастырамыз. Бізге 150-200 грамм теркадан өткізілген ірімшік керек. Жұқтарымыздың барлық бетін жауып тұратындай етіп сеуіп шығамыз. Егер де пиццамыздың ірімшігі жеткілікті болса, онда біздің пиццамыз өте дәмді болып шығатын болады. Осы уақытта біздің пешіміз 180 градусқа қызып тұрған болу керек. 180 градусқа 15-20 минутқа салып пісіріп аламыз. Міне достар, осымен менің пиццаларым дайын болды. Өте дәмді, қамыры нәзік және жұп-жұмсақ болып шыққан. Қараңыздаршы, міне үлбіреп тұр ғой.
өте дәнді болып шыққан менің қонақтарыма өте қатты ұнап қалды. Сіздер бұрын оригинал соуспен дайындап көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге және қонақтарыңызға ұнайтынына мен сенімдімін. Достар, егер менің осы видеом сіздерге ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, маған тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздер үшін әлі де тағы да жақсы рецепттер шығаратын боламын. Сонымен қатар менің каналымнан ыстық тағамдардың, балық тағамдарының, тәттілердің, тағы басқа рецепттер таба аласыздар. Достар, келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар.